Қағбаны қайта салуы. Мұхаммед 35-ке толғанда мынадай оқиға болды. Құрайыштар қағбаның тозған қабырғасын қайта жөндеуді ойға алды. Қай рудың қай дуалды бұзатыны жеребе арқылы анықталды. Жұмыс жүріп жатқанда ғайыптан бір айдаһар келіп түсті. Жұрт қорқып кетіп, қашуға айналды. Мұхаммед қана былқ етпестен тұра берді. Сол кезде көктен бір самұрық құс құлдилап келді де, айдаһарды желкесінен бүріп алып ұшып кетті. Шошынған жұрт мұның мәнісін Мұхаммедтен сұрады. Сол кезде ол: "Мен білсем, бұл ұлы бірлікке байланған қайырлы тірліктің нышаны. Айдаһар біздің басымызды жұтуға айналған алауыздықтың белгісі. Ал оның арамыздан аласталуы ынтымақты күндердің жақын қалғанын меңзейді", деді. Жұмыс қайта жалғасты. Осы арада хикметті тағы да бір оқиға болды. Мінезі момындар қағбаның кірпіштерін қиынсынбай таси берді. Жүрегінде қыңырлық дерті бар кейбіреулер кірпіштерді бұза алмай қара терге түсті. Оларға ақжүрек адамдар жәрдемге келді. Қабырға қайтадан қаланар кезде сазбалшық илеу басталды. Қайнаған жұмысқа Мұхаммед те бел шеше кірісті. Ол балшыққа түспек болып балағын тізеге дейін түре беріп еді, бір тегеурінді қол білегінен қысып ұстай қалды. Бұл келген Жебірейіл періште. "Әй, Мұхаммед, балағыңды түсір. Тәңірі саған жалаңаш жүруге тыйым салды. Балтырыңды ашылмайтын болсын", деді ол нық дауыспен. Мұхаммед балағын дереу түсірді. Хажарул Асуат, яғни қара тасты орнына қоятын жерге жетті. Әдетте бұл тасты Меккенің ең беделді тайпа көсемдері ғана қол тигізіп ұстайды. Бұл жолы тасқа келгенде талас басталды. Әркім өзінің ата-бабасын ұлықтап даурыға бастады. Дау өршіп дұшпандыққа қарай бет алды. Сол кезде Уәлид есімді Құрайыш: "Кімде-кім бірінші болып Баб Бәдишаба қақпасынан өтсе, сол шешімін айтсын, соған тоқтайық", деді. Барлығы осы сөзді қабыл көрді. Қақпадан Мұхаммед бірінші болып кірді. Елдің бәрі: "Мұхаммедтен асқан әділетті жан жоқ, шешімін сол айтсын", десті. Сол кезде Мұхаммед шапанын шешіп жерге жайды. Үстіне тасты әкеліп қойды да, әр рудан бір-бір адамнан шықсын, шапанның шетінен ұстап көтерсін. Сонда бәрі де көтерген болып саналады, деп жауап қайтарды. Бұл шешім бәріне ұнады. Бәрі шапаннан ұстап, тасты қағбаға кіргізді. Тасты орнына қоятын кезде: "Әй, Мұхаммед, бұл даудың үкімін өзің шештің. Енді тасты да орнына өзің қой. Біз соған қошпыз", десті. Хажарды Мұхаммед көтеріп алып, құтты орнына қондырды. Байтулланың дуалдары түгел қаланып бітті.